Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді болып шығатын, бір жасағаннан ақ осындай биік керемет болып шығатын пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Бізге 3 дана жұмыртқа қажет. Жұмыртқамыздың үстіне 1 кесе қантымызды салып, миксерімізбен жақсылап араластыратын боламыз. Миксермен осылай әппақ болып, массамыз көтерілгенше 3-4 минуттай араластыратын боламыз. Міне біздің массамыз осындай әппақ болып көтерілді. Ендігі кезекте 1 кесе осындай айранымызды салатын боламыз. Менде айран өте қою емес, өте сұйық емес, орташа. Енді массамыз тағы бір араластырамыз да, үстінен сұйық май құятын боламыз. Жарты кесе сұйық май құйсаңыздар жеткілікті. Ендігі кезекте ұнымызды саламыз. Ұнымызды осылай електен өткізіп алатын боламыз. 2 кесе ұн, қазір міне тағы да 1 кесе ұн саламыз. Ұнымызды салғаннан кейін үстіне разрыхлитель салып, қопсытқыш салып, массамызды миксермен тағы да араластыратын боламыз. Егер сіздерде қопсытқыш болмаса, орнына ас содасын қоссаңыздар да болады. Міне енді формамызды алып, ішін жақсылап майлап, массамызды формамызға салатын боламыз. Осы уақытта духовкаларыңызды қосып, 180-200 градусқа қосып, қыздырып қойсаңыздар болады. Міне массамыздың барлығын формамызға салып алдық. Бетін кішкене осылай жөндеп жібереміз. Енді қызып тұрған духовкамызға 20-25 минутқа салатын боламыз. Пирогтарыңыздың піскен-піспегенін тексеру үшін зубочистканың көмегімен зубочистканы тығып көрсеңіздер болады. Егер зубочисткаларыңыз сухой болып шықса, онда пісті деген сөз. Бетіне қалауларыңызша сахарный пудра сепсеңіздер болады. Міне біздің пирогымыз дайын болды. Енді кесіп көрсететін боламын сіздерге. Міне пирогымыз өте әдемі болып көтерілді. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет, достар. Егер менің арнама тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп, қолдау көрсетіп кетіңіздер. Келесіде кездескенше сау болыңыздар.